қызыңды мінезі жаман адамға, сосын сараң адамға берме дейді. Қыз балада өмірде араласқан кезде, қарым-қатынас жасаған кезде сараң адам мен мінезі жаман адамнан барынша алыс болған дұрыс. Себебі бұл екі нәрсені ертең неке қиылып бір көрпенің астында жатқаннан кейін сен реттей алмайсың ол нәрсені. Мінезі жаман адамды бір Құдай тура жолға салса аз кем реттелуі мүмкін мінезі, бірақ түбегейлі оны әйелі өзгерте алмайды. Мүмкін әйелі айла шарғысымен, қулығымен үстіне шығып алуы мүмкін күндердің күнінде, бірақ оның бәрібір қу мінезін өзгерте алмайсың. Сондықтан ер азамат туралы қыз бала ойлаған кезде барынша даналығы бар, мінезі көркем, адамның жанына жайлы адам бақытың бүтін болады. Ал енді мінезі нашар адаммен де өмір сүресің, бай, бағлан, бала шаға, құда жекжат болып өмір сүресің, бірақ иненің ұшында отырғандай өмір сүресің. Мына қай уақытта қылт ете қалады екен, қай уақытта мынау түсінбей қалады екен деп. От қайдасаң боққа қажады, қырсығады, қаңыраяды. Былайша айтқанда көбінде мінезі нашар адамның әйелі қартайып кетеді. Әйелдің денсаулығы дұрыс болмайды. Тез тозып кетеді. Тез тозып кетеді. Сондықтан мінезге қарау керек. Жоқ, өзі красавчик жігіт екен, ақшасы көп екен, әдемі әңгіме айтады екен, бірақ енді мінезі нашар екен, енді дұрысталады, ғой реттеледі. Адам өзіне тәуекел етпеу керек. Мм. Басынан мүмкіндік болса, сол мінезі дұрыс адаммен тағдыр қосуға тырысу керек.